Биыл ұлы жеңіске 73 жыл толып отыр. Қазір Теріскейде майдан даласында жау қолына қарсы тұрып жас ұрпаққа бейбіт өмір сыйлаған 110 ардагердің ғана көзі тірі. Елімізді фашистерден аман алып қалған батырлардың бірімен тілшіміз Эльмира Садуақасова жүздесіп қайтты. Екі жасқа келген Петр Каукин қазір Қызылжар ауданына қарасты Красноярка елді мекенде тұрады. Әлі тың үй шаруасын өзі атқарады екен. Тіпті былтырлары бақшаға сарымсақ егіп, соның күтімімен айналысқан. Қария Аштық Ұлы Отан соғысы тың игерумен еліміздің егемендік алуысында тарихи кезеңдерінің куәгері. Петр Каукиннің басына түскен жайттар оны ерте сейткен. Майдан шебіне де ол бозбала шағында аттанды. 1944 жылдың қаңтарында 17 жасында әскер қатарына шақырылдым. Мергендер мектебінде оқуымды аяқтаған соң майдан шебіне аттандық. Үш күн бойы жаяу жүрдік. Демалуға 10 минут қана уақыт беретін. Ес-түссіз құлайтынбыз. Аяқтан аяқ қалмай мүзгек шығып, қаңсырап қалдық. Осылайша 225 шақырымды өтіп, Польшаның Кольберг қаласына жеттік. Алайда қолына алған қаруын әлі жауға көздеп көрмеген Петр Каукиннің алғашқы оғы өз отандасына атылыпты. Жауынгердің полкы 1941 жылы қан майданға аттанып, бірақ қашып жүрген сарбазды ұстаған екен. Ардагердің айтуынша, бұл оқиға оның есінде мәңгіге қалды. Қолымызға сатқын түсті. Соғыс басталғалы бері қашып жүрген екен. Біз оны Латвиядан ұстап алдық. Ол кезде жағдай басқаша болатын. Барлық сарбаздар жиналып, оны қоршап алдық. Сатқынның ісі бойынша кәдімгідей сот отырысы өтіп, үкім шығарылды. Мен оның дәл қасында тұрдым. Отан сатқыны ату жазасына кесілсін деген сәтте-ақ, оның қорыққаны соншалық шаша ағарып кетті. Жауынгер Польша елінен бастап Германияға дейін бірқатар қалаларды жау қолынан босатуға атсалысқан. Ал жеңіс күнін ол сол мемлекеттегі Нойштейшен қаласында қарсы алыпты. Сәуірдің 30 күні бізге Германия жеңілді деген хабар жетті. Осылайша көп болмаса да соғыстың тауқыметін көрдік. Әке мен ағам қан майданға аттанып оралмады. Елде күтіп отырған анам болса, ауыр сырқаттан көз жұмды. Соғыстан келген соң 11 жастағы қарындасымды қол астыма алып отбасын құрдым. Қазір қарияның 5 қызынан 8 немере мен 12 шөбересі бар. Апта сайын олар аталарына келіп тұрады екен. Соғыстан соң Петр Каукин совхозда қызмет етіп, ауыл шаруашылығы саласының дамуына өз үлесін қосқан. Мамырдың 5-інде ардагер 93-ке келеді. Бірақ қарт үшін басты мереке ұлы жеңіс күні. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.